Қазсушар мемлекеттік мекемесі Түркістан облысы филиалының өндірістік бөлімшесіне қарасты Шардара су қоймасы 1967 жылы пайдалануға берілген. Қойманың негізгі мақсаты электр энергиясын өндіру, шаруаларды ағын сумен қамтамасыз ету және балық шаруашылығын дамыту. Бүгінде жалпы су жинау қабілеттілігі 5 миллиард 200 миллион кубты құрайтын және екі бөгеттен құралған. Олардың бірі Арнасай тоғаны. Аталған бөгет су тасқынының алдын алуда маңызды рөл атқарады. 2010 жылы Өзбекстан мен Қазақстан арасындағы шекараны нақтылау және бөлу шаралары кезінде дәл осы Арнасай тоғанына апаратын бағыт көршілес елдің жерінде қалып бірқатар қиындықтар туындаған болатын. Алайда араға 2 жыл салып Шардара ауданында маңызды жолдың құрылысы жүргізілді. Бүгінде су қоймасының тынысын бақылауға мүмкіндік беріп, әрі екі ауданның арасын жақындатқан жол халыққа қызмет етіп келеді. Мұнда көгалдандыру және абаттандыру жұмыстары да қарқын алған. Мамандардың айтуынша, маңызды бағыт ашылғаннан бастап, Арнасай тоғаны мен Мақтарал ауданына қарым-қатынасы оңтайланған. Шардара су қоймасы екі бөгеттен құралған, Шардара бөгеті дейміз. Оның бойында Шардара су электр станциясы орналасқан. Оның бер жағында мынау шаруаларға Қызылқұм магистрал канал дейміз. Үлкен ғимарат орналасқан, бөлде оның жалпылама су тастау қабілетті 200 текше метр секундына тастай аламыз. Мынау Шардара ауданының шаруаларына суландыруға. Одан кейін екінші бөгетіміз, тоғанымыз мынау Арнасай. Бұның мақсаты су қоймаға көп су келген жағдайда артық суды тастау қызметі, оның негізі қызметі. Бұрынғы Мақтарал ауданы мен Шардара ауданының екі ортасында жолы Өзбекстанда қалып кеткен себепті мынау біздің қызметкерлеріміз сол Арнасай тоғанын кеп соны жалпылама жағдайын көріп кетуге үлкен қиындықтар туылған болатын. Өзіміздің жоғарыда отырған басшыларымыз, ол кісілер Астанаға шығып, жергілікті халық бар осы проблеманы шешу мақсатында өзі заманауи жол салынып, өте бір тиімді сондай бізге бір көмек деп атқан жағдайы бар. Екінші мәселе мынау Жетісай ауданы, Мақтарал тұрғындары мен Шардара ауданы тұрғындарына бұрын бұл жол болмаған кезде айналып, айналма жолына жүрген жағдайлар болған. Кеше 2010 жылдан бері қарап мына жол біткелі жоқ. Қазір екі ауданның тұрғындары мынау барыс келістеріне көп бір қызмет жасап жатқан жағдайы бар.